Қарағандыда ферроқорт базауытына 4 жұмысшы қаза тауып, осыншама адам жарақат алған апат кезінде құтқарушыларды ішке кіргізбеген үшін айыппұл салынды. Қарағандыда төтенше жағдайлар басқармасының талап арызы бойынша қозғалған әкімшілік сот аяқталды. Қылмыстық іс әлі сотқа түскен жоқ. Ферроқорытпа зауытының басшылығы өз адвокатынан басқа тағы да 3 адвокат жалдады. Олардың барлығы зауытта өрт сөндірушілердің құтқаратында ешкім болмағандығын айтады. Сондықтан IDD Corporation қауіпсіздік қызметі оларды ішке кіргізбеген. По всем материалам и по допросам свидетелей мы установили, что пожара не было. Барлық материалдар бойынша және куәгерлердің сауалнамасы бойынша өрт болған жоқ. Тиісінше жауапкершілігі шектеулі серіктестігі төтенше жағдай министрлігі қызметтерін шақыруға міндеттемесет. Бұл жағдайда төтенше жағдай министрі қызметтерін шақыру заңсыз болар еді. Кейін жауапкершілігі шектеулі серіктестік жалған қоңырау шалған үшін кінә тағылатын еді. Тиісінше бұл дау туғызатын мәселе емес. Төтенше жағдай министрлігі ол жерге заңсыз келді. Төтенше жағдай 20 шілдеде таңғы сағат 4-те орын алды. Пештен жалын шыққан. 8 қызметкер ауыр күйік жарақатын алды. Әкімшілік жедел жәрдем шақырған жоқ. Бірақ зардап шеккендерді ауруханаға газелмен жіберді. Олардың 4-теуі ауруханада қайтыс болды. Құтқарушылар да шақырылған жоқ. Төтенше жағдай туралы полиция 2 сағаттан кейін хабарлады. Бірақ 2 өрт сөндіруші машинасы бірнеше минуттан кейін зауытқа келгенде, олар прокуратура араласқанға дейін 40 минут бойы іске қосылмады. Қарағанды төтенше жағдайлар басқармасы олардың қызметіне кедергі жасалғаны туралы сотқа талап арыз берді. Нәтижесінде сот IDD Corporation жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кінәлі деп және 738 400 теңге сомасында айыппұл өндіріп алу туралы қаулы шығарды. Воспрепятствование было. Изначально сама представитель ТО об этом призналась. Кедергі болды бастапқыда өкілдің өзі мұны мойындады. IDD жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кінәсін дәлелдеді. Дәлелдерде құжаттарды IDD жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілінің дәлелдерін жоққа шығару ұсынылмады. Әкімшілік жауапкершілік туралы қаттамаға шағым жасалмады. Қызметкерлердің әрекеті заңсыз жарамсыз деп танылмады. Сондықтан IDD жауапкершілігі шектеулі серіктестік және әкімшілік жазадан босату үшін заңды негіздері жоқ. Дидар Халқатай, Ирина Нинашева, 5-арна.